Ассаламу алейкум. Бүгінгі жұмадағы уағыз бағдарламасының көрермендері. Алла Тағала тәуелсіз елімізге тыныштық пен береке бірлік сыйлап, біздің бүгінгі тақырыбымызға негіз болған бауырмалдылық бұл біздің ең үлкен байлығымыз екендігін түсініп, амал етуді Алла баршамызға нәсіп болсын. Адам баласының бойына ең қажетті мейірімділік пен сүйіспеншілік, өзара сыйластық пен кіші пейілділік, кең пейілділігіміз және тағы да басқа құндылықтарды топтастыратын маңызды қасиеттердің бірі бауырмалдылық. Бұл қасиеттің әсіресе асыл дініміздегі орны өте ерекше. Дінімізде мұсылман мұсылманның бауыры. Ол оған еш уақытта тілімен де, қолымен де жаманшылық жасамайды. Келеке етпейді, малына, арына сұқтанбайды. Бұл илахи қағида исламдағы ең ұлы ұғымдардың бірі. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімнің Әли Имран сүресінің 103-ші аятында былай дейді. Түп түгел Алланың дініне жабысыңдар да бөлінбеңдер. Сондай ақ өздеріңе Алланың берген нығметін еске алыңдар. Өйткені бір-біріңе дұшпан едіңдер, жүректеріңнің арасын жарастырды. Яғни Алла Тағала бір топ, бір отбасы, бір ұлт немесе бір ел деп айтпады. Бәлкім түп түгел мұсылмандардың бөлінбейтін бір үммет екендігін меңзеді. Сондай ақ Хужурат сүресінің 10-ші аятында ашық та айқын мұсылмандардың бір-бірімен ажырамас ағайын туыс екендігін айтылып, араларында ұрыс керіс дау жанжал болмайтындығы, егер бола қалған жағдайда тез арада татуластырып жіберу ең игі сауапты екендігі айтылған. Шын мәнінде мүміндер туыс, сондықтан туыстарыңның арасын жарастырыңдар да Алладан қорқыңдар. Мүмкін игілікке бөлінерсіңдер. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ислам мұсылман мұсылманның бауыры, нағыз мұсылман бауырына озбырлық жасамайды. Кімде кім мұсылман бауырының қажетіне жараса, Алла Тағала да оның қажетін өтейді. Кімдегі мұсылман бауырының қайғы мұңын сейілтетін болса, Алла Тағала да оны қиямет қайымның қайғысынан құтқарады. Сондай ақ кімдегі мұсылманның айыбын жасырса, Алла Тағала да қиямет күні оның айыбын жасырады деп айтқан. Сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ислам бауырластықтың ең жоғары үлгісін өз сөзімен де, өз ісімен де көрсеткен. Ол меккелік және мединалық сахабалардың арасында екі дүниедегі теңдессіз бауырластықты орнатты. Бұл Алла жолындағы өзара сүйіспеншілік пен өзгеге қол ұшын созып, әрдайым көмекке әзір тұру, бір-бірін жақын тартуды көрсеткен бауырластық болды. Осы уақытқа дейін де және кейін де қаншама адамзат баласына бауырластықтың ең жоғары ғибрат алар үлгісі болып қала бермек. Ата бабаларымыз жеті атаға дейін бір-бірінің туыс көріп, жақынға да, жатқа да жанашырлық танытқаны, пақыр міскінге, мүсәпір жолаушыға көмек қолын созып, қиын жағдайда қалған жандарға әрқашан жәрдем етуді адамдық борыш, сауапты іс деп санап, бауырмалдылықтың жоғарғы үлгісін көрсете білген. Жатырқау жаттың ісі, жақындау хақтың ісі, немесе жақсы адамда жаттық жоқ, жақсы жарда қарттық жоқ. Және бір даналық сөзде жақсы адам жатырқамайды деген секілді ұлағатты сөздермен келер ұрпаққа тәрбиесін өсиет еткен. Жалпы мұсылман мен мұсылманның арасындағы бауырмалдылықтың нығаюына және одан тежейтін әртүрлі
рухани дерттерден адам өзін және нәпсісін сақтауға көмек беретін мына төмендегі ережелерге көңіл бөлген абзал. Біріншіден, бауырыңды Алла үшін жақсы көру. Яғни, басқа дүниелік мақсат үшін емес, тек Алланың разылығы үшін жақсы көруіміз. Егер бір мұсылманды жақсы көргенде, Алланың разылығы емес, адамның биік мансабы, абыройы, байлығы себепті болса, ол Алла қалаған бауырмашылыққа жатпайтындығы. Осыған байланысты мына бір хадисте былай дейді. Омар ибн Әл-Хаттабтан, Алла разы болсын ол кісіден, Пайғамбарымыз Әлейхиссаламнан айтқандығын жеткізді. Ақиқатында Алланың құлдарының арасында бір адамдар бар. Олар пайғамбарлар да, Алла жолында жан тапсырғандар да емес. Қиямет күні олардың Алла алдында алатын орнын пайғамбарлар да, Алла жолында жан тапсырғандар да қызғанады. Сонда сахабалар, ей Алланың елшісі, олардың кім екендігінен хабар бересіз бе деді. Пайғамбарымыз алейхиссалам, олар бір-бірін туыстық байланыс үшін емес, алмасатын дүние үшін емес, Алланың разылығы үшін жақсы көрген адамдар. Алланың атымен ант етейін, олардың жүздерінде нұр болады. Олар адамдар қорыққан кезде қорықпайтын болады. Басқалар қайғырған кезде қайғырмайтын болады. Деді де мына бір аятты оқыды. Біліндер, расында Алланың достарына қауіп қатер жоқ, әрі олар қайғырмайды. Екінші, біз туысқандық үшін, бауырмалдық үшін сәлемді, яғни амандасуды кең жайғанымыз дұрыс екен. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ислам өзінің бір хадисінде былай дейді. Иман келтірмейінше жәннатқа кірмейсіңдер, ал бір-біріңді жақсы көрмейінше иман келтірген болмайсыңдар деді. Сондықтан сендерге араларыңда егер оны ұстанатын болсаңдар, сүйіспеншілік тудыратын амал үйретейін бе деді. Бір-бірлеріңе сәлем беруді көбейтіңдер деген. Алла Тағала Нұр сүресінің 27-ші аятында былай дейді. Уа иман келтіргендер, өздеріңнен, үйлеріңнен басқа үйлерге қашан үйренісіп, иелеріне сәлем бермейінше кірмеңдер. Солай еткендерің өздеріңе де жақсы, бәлкім үлгі аларсыңдар. Демек, мұсылманшылықта сәлем берудің негізі тілек. Екі мүмін мұсылман бір-біріне кездескен жерінде Тәңірдің тыныштығын тілеп, бір-біріне дұға етеді екен. Бұхар жаудың мына бір үлгілі нақыл сөзінде былай дейді. Өзек қуа ағады, өзен судың сағасы, алыстан сәлем береді әдепті елдің баласы. Яғни ұзақтан, алыстан бір-біріне сәлем беруді біздің бабаларымыздан қалған үлкен өнеге тәрбие деп те қабылдағанымыз дұрыс екен. Баланы жасынан мұсылманша сәлем беруге үйрету оның болмысына имани құндылықтарды сіңірудің керемет бір жолы. Сондықтан бүлдіршін кезінен атаңа сәлем бер, әжеңмен амандас, оң қолыңды беріп амандас деп үйретіп, балауса шақтан ізеттілікке баулығанымыз жөн. Сондай-ақ екі адам емен жарқын амандасса, іштегі көңіл кірі, бір-біріне деген өкпе реніші кететіндігі. Сонымен бірге оларға жаратқан ие де разы болып, күнә қателіктерін кешіреді. Абу Айюб Әл-Ансаридан Алла разы болсын жеткен хадисте Алла елші саллаллаһу алейхи ислам былай дейді. Ешбір мұсылманға бауырыңмен үш күннен артық араздасуыңа, екеуі кездескенде бір-бірінен бет бұруларыңа болмайды. Олардың ең ізгісі алғаш сәлем бергені. Сондықтан да әрқашан сәлемді біз кең жаю арқылы бір-бірімізге деген бауырмалдылығымызды кеңейтіп, бір-бірімізге әрқашан Алланың тыныштығын тілеп,
дұға тілеуді де естен шығармағанымыз абзал екен. Бауырмалдықтың және бір негізі бұл тілге сақ болу. Тіл адам дене мүшелерінің ішіндегі көлемі жағынан кішкентай болғанына қарамастан, оның адамның ағзасында орны орасан зор екендігінде түсінуіміз қажет екен. Ата-бабаларымыз басқа бәле тілден деп бекер айтпаса керек. Адамды араздастыратын да, дұшпандастыратын да жаман сөз болса, табыстыратын да, достастыратын да жақсы сөз. Алла Тағала Құран Кәрімнің Ағзаб сүресінің 70-71 аятында: «Ей мүміндер, Алладан қорқыңдар да дұрыс сөз сөйлеңдер, Алла істеріңді оңалтып, күнәларыңды жарылқайды» деген. Яғни Алладан қорқып дұрыс сөз сөйлеуіміз, демек, әрі күнәларымыздың кешірілуіне де себеп болатындығы. Тілімізге сақ болумен қатар, шамамыз жеткенше бауырымыздың дүниелік істеріне оған қолдау көрсетіп, көмек көрсетуіміз де қажет екен. Алтыншы, бір-бірімізге жақын болу үшін өзара жәрдемдесуіміз де аса маңызды екен. Хазіреті пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ассалам бір сахабасына: «Бауырың жауыз болса да, жәбірленуші болса да жәрдем ет» деп айтты. Мұны естіген сахаба таң қалып: «Я Расулулла, жәбірленушіге жәрдем етермін, ал жауызға қалай көмектесемін» деп сұрағанда пайғамбарымыз алейхиссалам: «Оның жауыздық іс әрекетінен бас тартуына көмек беруің оған жасаған көмегің болмақ» деп жауап берген екен. Сол сияқты бауырымыздың айыптарын жауып, қателіктерін кешіре білуде бұл да үлкен даналық. Бауырың күнәдан пәк, періште де, пайғамбар да емес. Сондықтан кейбір қателіктеріне кешіріммен қарауымыз өте маңызды. Ибн Омардан, Алла разы болсын, жеткен хадисте Алла елшісі саллаллаһу алейхи ассалам былай дейді: «Тілімен иман келтіріп, иманы жүрегіне жетпегендер, мұсылмандарды жәбірлемеңдер, балағаттамаңдар, олардың кемшіліктерін іздемеңдер». Шындығында Алла мұсылман бауырының кемшілігін андығанның өзінің кемшілігін әшкере етеді. Ал Алла Тағала кімнің кемшілігін әшкере етер болса, ол үйінің ортасында жасырынып отырса да масқарасын шығарады деген екен. Мұсылмандардың бауырмашылығы берік болса, алынбайтын қамал, өте алмайтын асу болмайды. Өкініштісі, қазіргі таңда мұсылмандар арасында достық, бауырмалдық мінездерден гөрі алауыздық көбірек байқалатыны жасырын емес. Кейде адамдар болмашы бір дүниелік іске бола пендешілікке салынып, мұсылман бауырларымен қарым қатынасын үзіп жатады. Ислам шариғатында мұсылманның мұсылман бауырына 3 күннен артық ренжуіне тыйым салынады. Елімізде халықтың діни сауаттылығын арттырып, атадан қалған асыл дініміздің тағылымды тәрбиелік құндылықтарын бойымызға сіңіріп, іске асыра білетін болсақ, халқымыздың бір-біріне деген бауырмашылдығы арта түсері ақиқат. Расында дін мен дәстүрімізді ұстансақ қана ізгілік пен береке, бірлікке қол жеткізе алатынымыз хақ. Бір-бірімізге мейірімді һәм кешірімді, жанашыр көркем мінезділік танытып, қамқор және бауырмашыл бола білейік, құрметті ағайын. Алла Тағала елімізге тыныштық сыйласын. Бір-бірімізге деген бауырмалдығымызды арттырып, дініміз өркендеп, жақсы қуанышты күндеріміз көп болғай.